барлықтарыңызға сәлем арылыы кеш білім орталығы физика пәні және біз динамикадан қиын есептерді талдаудамыз бүгінгі есеп көлбеу мынандай есептерде көп оқушылар қиналады бұны сіздерге бүгін түсіндіріп беремін және сіздер ешқандай қиындық тудырмайтын болады ал көрейік көп жағдайда да бізде көлбеуде осындай сурет беріледі және де көлбеудің бетінде жатқан денені береді көлбеу деген осындай қандай да бір бұрышпен ә, тау сияқты салынған ә, жерді айтылады көлбе деп айтады орысша оны наклонная плоскость дейді то есть қандай да бір ә, көлбемен тұрған жерді айтады енді қарайық бұл жерде бізде есепте көп жағдайда тарту күшін табу керек болады немесе үдеуді табу керек болады бірақ біздің есепте қазір F тарту күшін анықтау керек қараймыз бізде м, м деген массасы бар дене бар енді осы жерден біз күштердің барлығын салып шығайық өйткені ол біздің есеп шығару үшін өте маңызды енді қараңыздар мына бізде ауырлық күші деген шама бар ол төмен бағытталады осылай мж дұрыс қой өйткені әрқашанда төмен ауырлық күші бар сосын біздің нормаль күш бар былай бағытта күшін анықтауға көмектеседі және де біздің былай қарай әсер ететін үйкеліс күші бар және де NG синус альфа деген күш бар оны қазір анықтаймыз және тағы бір күш бар енді қараңыздар бұл жерде біз күштерді салып бірақ NG не мына жаққа не мына жаққа да жатпайды иә дұрыс енді біз былай ойлайық мына сызықты біз OX кс деп алайық мына сызықты біз OY осі деп алайық соған байланысты біз ә, мына mg күшін проекциялаймыз енді мg күшін біз екі жақ проекцияламыз мына жаққа да мына жаққа да так енді қараңыздар бізде бұл сәйкес бұрыштардың анықтамасына сай бізде мына жерде мына бұрышымыз 30 градусқа тең болады, және мына бұрышымыз 30 градусқа тең бола алады осыдан ә, сіздер білесіздер былайынан сурет салайын сіздерге мына жер мысалы mg болса мына альфа болса онда мына жеріміз біздің не болады соны анықтау керек ол жеріміз бізде mg көбейтілген синус альфа болады өйткені ә, мынау естеріңізде болса c, мына альфа болса мына жер а болса а бөлінген c, нені не біршет бізде синус альфа осы жерден а тең c көбейтілген синус альфа деген шама шыққан міне сол үшін мына жерде бізде тағы бір пайда болады ол MG көбейтілген синус альфа түсінікті қарапайым бір дене егер осындай көлбейді тұратын болса әр қашанда төмен қарай сырғанап кетуге тұрсатын күш осы MG синус альфа енді қарайық ары қарай енді біздің альфамыз мына жерде жатыр мына жағдайда бізде біз ол күшті мына ойске қарай проекциялаймыз сонда бізде ол не болады ә, біріншіден ә, мынаны былай созайын енді бізде бұл жерде mg косинус альфа болады өйткені мына фигураны еске салайық альфа мына жер c болсын мына жер б болсын мына жер а болсын осы жерде б неге тең еді б бөлінген c тең косинус альфа деген біздің осы сүйікті математикалардың осындай бір формула бар іргелес катет дейді б осы жерден ц көбейтілген косинус альфаны береді сол үшін бізде мына жерде косинус альфа енді байқағандарыңыздай біз мgді екі оське проекцияладық о икс осьне және о осіне енді ары қарай жалғастырамыз енді бірінші да, ә, сіздермен OX икс осін зерттейік оикс ось бойынша қозғалыс бар демек бізде мына бағытта қарай үдеу бар деген сөз дұрыс па енді біз жазамыз ньютонның екінші саңына сәйкес ма немен бағыттас қараймыз м қай күшпен бағыттасы F тарту күшімен бағыттасы демек сіздердің әшке f тарту дейсіздер қайсылар қарама қарсы әрине f үкеліс күші және mj синус альфа демек минус f үкеліс күші минус mj синус альфа деген ә, шамаларды жазасыздар енді ә, біз f үкеліс күшін ашамыз осы жерден әзірге F таппай тұра тұрайық сонда μn деген формула бар естеріңізде болса дұрыс па мына жерде минус mG синус альфа біз мына жерде нді м ға теңестіре алмаймыз өйткені німіз біздің қарама қарсына mg косинус альфа деген шамамен теңеседі қараңыздар енді о игрек осьнде қозғалыс жоқ ол былай қозғала алмайды ғой бұл? не былай төмен түске алмайды демек осы жерде мынаны біз о икс деп жаздық мына біз о игрек деп алайық Мына, сон о игрек былай қарай бізде қозғалыс жоқ демек 0 тең н минус м көбейтілген косинус альфа осы жерден n тең mg косинус альфа деген ә, шама шығады енді осы n-ді алып келіп сіздер мына жерге қойып жібересіздер сонда сіздерде жаңа өрнек шығады MAF-2 тарту минус mю m косинус альфа минус MG синус альфа деген шама шығады енді бізде қараймыз бізге керек мына шама ғой демек мынаны бәрін былай қарай өткіземіз мынаны да өткіземіз сонда минус минустар мына жақ өткенде бәрі плюс болады демек сіздерде ә, F тартуларыңыз сонда мынаған тең болады f тарту тең болады mA а плюс mu m косинус альфа плюс m g синус альфа. мына ә, жерде өшіре берейін енді осы жерден бізде орындарына қоятын болсақ сонда mA а дейді м 5 килограмм үдеуіміз екі тең қосамыз мил 0,1, бір 10 онға тең көбейтеміз ә, масса бар мына 5 бізде килограмм косинус 30 градус нен беруші еді косинус отыз градус түбірасты бөлінген екі иә түбір асты үштен бірде жеті шығады бірде бөлсек 0,85. Ә, қосылған м 5, джи он Және де әнішті синус альфа бар. Синус 30 градус 2-ден 1. Оны 0,5-те бола салам. Сонда енді есептеп жүрек. 5-ке екін көбетсек 10 болады. 0,1 мен 10. Ол ді береді. 5 көбеттен 0,85. Оны қаз көбет жүрек. Ол шырен 0,85 көбетілген 5. 5, 2, 42, 4, 7. 4. 4 де 25 болады кен әште. Қосылған 5-ке 10 көбетеміз 50. 50-дің жартысы 25. Енді осылардың бәрілің қосатын болсақ, 35, 35, сонда 39-да 25 ньютон деген шалма шығады. Міна F тарту күшін таптық. Тура осы ә, жүйемен, 2 екі өн сіздер осы көлбеудің кез келген есебін шығар аласыдар. Жалпы осы, бүгін біз сіздермен көлбеу деген қиын есептің бірген талдадық. Осын түсінсеңіздер, сіздер үлкен маладетсіздер. Сіздермен болған үлкен ақжолайд кешім білім орталығы егер сұрақтарыңыз болса төменнен жазсаңыздар болады немесе біздің сайттан келіп сұрасаңыздар болады ал іске сәт сау болыңыздар дайындалыңыздар